Соғыс сырттай қарағанда ұран айтылып, ерлік жасалатын әдемі жер болып көрінуі мүмкін. Алайда оның іші азап пен аштыққа, қорқыныш пен үрейге толы. Бұл әйелдер сол тозақты көзімен көріп келді. Олар жат жерге кетті, алайда бәрібір туған елге оралды. Бұл жусан операциясымен қайтып келген жандардың жан түршігерлік шындығы. Отан деген туған жеріңді Қазақстанға келдім, потому что конечно нет, тоқтайтынымыз осы жер екен деген түсіндім. Потому что басқа жерде тыныштық жоқ. Ол соғыстың дұрыс емес екенін түсіндім. Балдарың оқымайды, тем более. Вообще ешқандай тәрбие жоқ, ешқандай, білмеймін, сондай деп ойладым да. Әркім өзінің жағдайын ойлайды, сондай еді. Қыста даже ол кезде бізде кейбір балдар болды, үсі бөліп жатқан балдар болды, сондай кез болды. Жаңа босанады елдер, босанғаннан кейін балдар кішкентай ғой, күтім жоқ, үсі бөліп жатқан балдар болды, кәдімгі жерлеп атты. Атылған оқты просто күтіп алдық дегенімізбен болды. Мен әйтеуір өзімді ранение алған жоқпын, маған қуанып. Өйткені маған бірдеңе болса, мен төрт балам ешкім шығарып бермес еді. Самолет ұшып жатқан кезде балалар қатты қорқатын. Қазір бізге тастай ма деп сосын. Не алатынбыз? Жаңағыдай не аламын да, тынышталдырамын да, жоқ, біз Қазақстанға келдік деп. Аллаға шүкір. Өзіңнің елің, туған жерің ештеңе жетпейді. Мүлдем әйелдер жүретін нәрсе емес, ол не бар? Балдарға тем более. Жазықсыз балдар. Аяғынан, қолдарынан неше айырылды, неше балашаға айырылды. Сол сияқты айттым, бірақ жолдасым құптамады, 2-3 айдың ішінде ол кісі қайтыс болып кетті. Андай бейбітшілік өмір болмағаннан кейін бір күннің өзі өте ауыр өтеді да. Сен ертең бір сағаттың ішінде сен барсың ба, жоқсың ба? Мен бұл сұхбатты берген себебім өйткені ойлар тез болып жүрген адамдар бізден көріп сабақ алса екен дейміз. Біздің қателігімізді олар қайталамаса екен дейміз. Просто ол жерде әйел адам ондай жерге өте қиын төзу. Адамдар кетуі мүмкін жол тауып. Или түрме, или сол жаққа барады. Бірақ қайтатын жол болмайды оларға. Или өледі, или қайтып келеді, түрмеге түседі деген сияқты ғой. Жақсы өзгеріс ол ең бірінші біздің туған елге, туған топырағымызға жеткеніміз. Бұл жерде имандылық та жатыр, бұл жерде Аллаға деген сенім, бұл жерде кеңпейілділік, адами қасиет ең бірінші. Өзінің қазақ қандастарын оттан алып шықты қолын созып. Әйелдің өмірдегі басты мақсаты дүниеге ұрпақ әкеліп, бала тәрбиелеу, ал әрбір бала бақытты ғұмыр кешуге лайықты. Бұл жандар осы бақыттың қадірін кеш түсінгенін айтады. Алайда қазақ ештен кеш жақсы дейді. Ең бастысы, олар туған жерге аман есен оралды. Балалары қоғамға бейімделді. Ендігі өмірде оқыста от баспай, ақырын жүріп, анық басып, қоғамға пайдалы азамат боларына сенім мол.